Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Сүндет Байғожин туған жері Қостанай облысында туған жерге тағзым атты өзінің алғашқа шығармашылық концертін берді. 2,5 сағатқа созылған ән кешінде опера, ария, романс жанрындағы 30-дан астам әлемді классиканың жауһарлары орындалды. Облыстық филармония оркестрінің сүйемелдеуімен халық әндерін де шырқады. Әнші сондай-ақ кеш барысында қуанышты жаңалығымен де бөлісті. Таяуда баритон дауыс иесі Рим опера театрына шақырту алған. Сүндет Байғожин мұндай мәртебеге ие болған Қазақтан шыққан тұңғыш әнші. Енді ол алдағы айдан бастап 2 жыл бойы Еуропа төрінде өнер көрсетеді. Мен шетелде өз жұмыс жасап, өзім карьерамды көтеріп, қазақ елінің әншісі танымал болып жатса, мен ойлаймын, ол рухани жаңғырудың мәдени саласындағы ең басты маңыз деп ойлаймын. Өйткені елбасымыздың рухани бағдарламасында айтылғаны қазақ елін танытатын. Опера болсын, балет болсын, спорт болсын, адамдар керек. Сол себептен оған аянбай еңбек ету керек. Біріншіден Сүндет туған жерден келіп аталып, үлкен сапарға аттанғалы отырса, екіншіден әрине бұл рухани жаңғыру бағдарламасының нақты жүзеге асуының көрінісі. Туған жерден түлеп ұшқан небір талантты дарындардың туған жеріне келіп өнерін сыйға тартуы.